Правила знаем, не нарушаем. Внимательно слушаем меня. После команды стоп, все действия прекращаем. Покажите красивый, достойный бой. Пожали ручки. Удачи. Формула боя. 3 раунда по 3 минуты. Гусейнов Джамалдин. Кок бұрышта. Шабдан Самғат. Қызыл бұрышта. Ресей Самара. Қазақстан Орал. Кештің үшінші жекпе-жек. Алғашқы раунд. Бірден сол қолдан бастап отыр Самғат. Октагонның ортасын басып алуға тырысатын болады экспортшы әрине. Аяқты өте жеңіл қимылдайды екен ресейлік спортшы, және тұрсын да жиі ауыстырып тұрады. Бірде оң аяқ алды, бірде сол аяқ. Мидл киктен кірді бірден, араға шығып түзе бастады. Өте жақсы. Кезек соққа алды. Самғаттың соққысы әлдеқайда ауыр болған сияқты. Және бірден аяқ құлды қазір. Гусейнов, кешіңіздер. Тағы да мидл кик. Және Самғат. Бармайын қойу керек еді. Гусейнов құлап қалғандай болды, бірақ көріңіздер ме? Барлығы қалай айналып кетті. Роу, бірақ әлі қауіп келген жоқ. Қарсыласын арқасына шығару болуы мүмкін. Шабдан ыңғайлы позиция алуға тырысатын болады қазір. Ресейлік спортшы қарсыласын бейін ұстап алған. Иә. Тағы да өз дегеніне жетті. Октагонның торын арқасымен тіреп үлгерді қарсыласын. Гусейнов Джамалудин, және өте жақсы дземен соққы. Өзіне бір соққы жаудыру үшін ыңғайлы тұс дейтін болады. Мүмкіншілік тудыруға барлық жағдай жасайды. Ал Шабдан бұл жерден қоқындырасын жасай алады ма? Қарсыласының мойнын бір сәтте қысып алған еді, бірақ оны сезген Гусейнов бірден бас тартып отыр. Ондай ойды араға шығып түсіп кетті. Шынтат тек кешіңіздер, клинштен шыға бере көрт үшін тартылып алама деп ойлаған. Міне көрдіңіздер ме, бірден сылбыр қимылдай бастады Гусейнов. Жаңағы октагонның торына жақта бірден екі соққы дәл дейді. Қолдары ауыр екеуінде, және алғашқы минуттарда жылдамдық жоқ, тез шаршап қалған сияқты екеуі. Ашық ұрысқа кірісті бұл жерде. Джамалудин тағы бір соққыны өткізіп алды. Ал уақыт өткен сайын Самғат жекпе-жек тізгінін біртіндеп өз қолына алуда. Міне алданып қалды Гусейнов. Кезек соққа алмасу күреске ұмтылады ма соңғы секундтарда? Тейкдаун жасап кетуге тырысады. Иә, барлығы дұрыс. Тейкдаун жасап кетуге болар еді, бірақ Самғат бұл жерден өте сауатты қорған алды. Иә, өте тартысты раунд. Турнир уақытында біз таңғалдырып отырмыз, да, Арман? Да, полностью с тобой согласен, Задай. Но опять-таки, это уже готовый, по большому счету, вот 1-2 шага уже к переходу профессионала спортсмена. Все, кого мы увидели в начале этого ивента. На мой взгляд, правильное решение, еще раз подчеркну, для Лиги Алаш Прайд Файтинг Чемпионшип, вот такие вот, по сути, это любительский формат, полулюбительский формат. Есть нюансы свои, есть перчатки, перчатки 4-унцовые, они 6-унцовые, как обычно, в любителях бывает. Голодов, но тем не менее, в общем, это все нюансы, все мелочи, детали, но самое главное, что это проходит в рамках профессионального ивента по ММА. Они открывают карт, они получают как раз эти нужные для перехода профессионала опыт, и уже полноценный переход профессионала будет такой более-менее, скажем так. Ну и плюс не забывайте, что это любительский формат, и здесь невозможно, скажем так, испортить рекорд, знаешь, потому что это... Опять-таки, не профи, поединок не профи. Возвращаемся в октагон. Ладно, поговорили около этого поединка. Теперь поговорим о том, что происходит внутри октагона. Попадает точно справа сейчас Шабдан Самгат. Гусейнов Джамалудин.
пытается провести тейкдаун. Не получается этого сделать у него. Отличная задумка. Начал свою атаку с левого хука и пытался достать правым длинным таким вот свингом, но хватило дистанции. Снова такая же атака. Еще раз, на этот раз, на мой взгляд, был потрясен Хусейнов. Да, вот Хусейнов вроде бы как и меняет уровень, делает все правильно, проходит ноги, но дальше почему-то движение его не продолжается. Снова обратите внимание, нет, вот сейчас сжимает сетки октагона, будет ли тейкдаун. Меньше 2 минут до окончания 2-го раунда. Помню, что Шатан Самгат — это местный спортсмен из Уральска. Барлан и ММА. 20 лет там спортсмен. Есть тейкдаун, есть перевод, будет ли контроль. Удерживает своего оппонента в партере Хусейнов. Нет, ставит сразу же на ноги Шабдан. И здесь пытается, я так понимаю, поднять своего оппонента, на голову своего оппонента. Снова пытается провести бросок. И такой вот мягкий перевод в партер. В гарде своего оппонента оказывается Хусейнов. Попытается пройти ноги сейчас, а именно защиту. Ну, возможно, стоит, наверное, держать просто своего оппонента в партере. Меньше минуты остается до окончания 2-го раунда. Усилий Тони Фергюсона пытался выйти из этого захвата, но оказался снизу. Это даже ухудшило свое положение, на мой взгляд. Шатан Самгат. Со стороны Хусейнова контроля ради контроля я, конечно, не такой не приветствую, но тем не менее. Вот сейчас удар уже есть. Для бойцов-любителей без профессиональных выступлений эти спортсмены очень-очень, конечно же, технично. Встает на ноги, буквально в 10 секунд до окончания. Да, и раунд заканчивается. Вот теперь становится интересно. Давай, Светай. Это жопа.
Карслас октагонның торына тіреп үлгерді. Ресейлік спортшы және Земен соққыда салып үлгерді. Кішкен бұндай соққы жаса болады айтпақшы. Әуесқолар мерзесі бойынша Земен ішке соққы жаса болады. Тіпті паркерде жатқан адамды Земен ұруға болады. Сондықтан ережеге қарамаға шештеңе жасаған жоқ қазір шабдан. Бірақ сәл ғана жақын қалды ережені бұзуға. Бұны мойындауымыз керек. Сәл жоғары жүрсе онда тіпті басқа тиюі де әбден мүмкін еді ал. Джамалуддин өз ойлағаннан бас тартар емес. Қарсыласының аяғын жабысып алып, міне қазір соққы болу керек. Клинчтен шығып бара жатқанда жасай алады ма? Жоқ. Самғаттың өзі де шаршап. Көріп тұрмыз. Қолдары ауыр екен. Күреске көп күштерін жасап қойды. Бірақ арена Самғатты алдай итермелеп отыр. Тұқындырады. Жоқ. Жабылмай қалды соңына дейін. Джамалуддин. Бір минут уақыт бар, шабданнан тейкдаун күтеміз. Тағы да аяқ. Тіпті ашықтан ашық қазір, өз ойлаған жасырмай. Аяқ қолтығында. Бір тейкдаун керек, иә, дегеніне жетті. Және дәл осы сәт шешуші болды ма, басылмау. Қарсыласын үстіне шықты тіпті. Жоқ, ұстап қала алмады өкінішке орай. Қарсыласын жерде. Гусейн Джамалуддинов. Джамалуддин кешіргер Гусейнов. Қарсыласының арқасынан шықты. Иә, дәл осы тейкдаун тағдыр. Шешуші рөлі атқанған сияқты. Қазір Гусейновтың мақсаты әрине, иә, позиция іздеудің қажеті жоқ. Дәл осы тұстан соққы жаудырып тұрып алу керек. Төрешердің көзінде бұл раундты өз еншісіне жазу керек. Тағы да барлығын дұрыс жасап отыр Гусейн. Гусейнов Джамалуддин. Өте тартысты жекпе жек. Эмоционалды жекпе жек. Төрешілердің шешімі қандай болады екен? Асыға күтетін боламыз. Иә, бүгінгі турнир басында әуесқойлар шынымен де бізді таңғалдырып отыр. Матчмейкерлер өте жоғары деңгейдегі әуесқой спортшыларды дәл осы турнирге қосқан екен. Керемет бастама. Естеріңізге сала отырайын, бүгінгі турнирде жалпы 12 жекпе-жек қарастырылған, соның үшеуі әуесқойлар арасында. Міне осындай бір кішігірім алғашқы блок өз мәресіне жетті деуге де болатын шығар. Қазір біз төрешілердің ресми шешімін күтетін боламыз. Сіздерге өтініш. Осы орында отырсаңыздар. Рахмет. Мұндай жекпе-жектерде шешім қабылдау өте қиын әрине. Ұзаққа созылатын болды. Және міне қайта-қайта өзара қазір пікір таласып жатыр төрешілер. Тіпті қайта есептеп жатқан сияқты. Моя мама дома болеет. За нее еще.
Сонмен Тюришлердің шешімі. Дамы и господа, решение судей. Победу в этом поединке раздельным решением судей со счетом 2-1 одержал боец в синем углу октагона Джамалудин Гусейнов, Саратов, Россия. Женгиске жетіп отыр. Үшінші раундтың аяқталуына небәрі бір минут қалғанда жасалған тейкдаун менің ойымша сондай бір маңызды шешуші рөл атқарды. Дәл сол тейкдаун болмағанда кім білер еді? Қазақстандық спортшы да жеңіске жетер ме? Өте тартысты жекпе-жек шынымен де. Кейбір кәсіпқойлар да бұндай мәнерде жекпе-жек көрсете алмайды, шыны керек. Кәсіпқой спортқа міне бір-екі қадам алған жігіттер өте тартысты, керемет жекпе-жек көрсете алды. Ал біз келесі жұпты күтеміз.